ақмола облысында азық түлік дүкендерге делдалсыз жеткізілетін болды бұған дейін өңірдегі көкөніс өсіретін жылыжаймен келісім жасалды қазір сүт зауыттарымен келіссөздер жүріп жатыр жергілікті атқарушы билік осылайша әлеуметтік азық түлікті қымбаттатпауға күш салуда басқа өңірлерден келетін тауарларды да тек бір тасымалдаушы арқылы сауда орындарына жеткізу көзделген мониторингтік топ заңмен бекітілген 15 бес пайыздан артық үстеме қосқандарды әзірге анықтаған жоқ енді ол шаруашылық жәрмеңкелері өткізілмек рост на овощную продукцию облыста көкөністердің яғни қырыққабаттың картоптың сәбіздің сарымсақтың бағасы жоғарылады сондай ақ ірімшік қант тақын қымбаттады бұл маусымдық өзгеріс өндірушілер бағаны өсірді ал жұмыртқа арзандады біздің әлеуметтік дүкендерде баға нарықтан төмен мәселен бір картоп 145, қырық 1200, қант 320 тенге.